Сағыныш. Осында атаумен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші Гүлмира Сарина әнге шөтті. Бұл кеш облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасымен академиялық Дина Нұрпейісова атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің ұйымдастыруымен Астананың 20 жылдығына арналды. Сахна төрінде халық әндері мен дәстүрлі әндер орындалып, көрермен біраз тынықты. Кеш қонақтары дарын жастар сыйлығының иегері ақын Қалқаман Сарин мен жас ақын Жұлдызай Ысқақ жырдан шашу шашты. Гүлмира біздің замандасымыз. Енді елге белгілі, өзіндік әуені бар, үні бар. Жаңағы соңғы кездері өзінің композиторлық қабілетімен де халықтың көңілінен шығып жүрген әнші. Біз енді Гүлмирамен республикада үлкен мемлекеттік шараларда, елбасы болсын, тағы да басқа үлкен мемлекеттік шараларда үлкен концерттерге біз бірге шығып жүрміз. Екінші, ол өнерде бірге сапарлас. Өзімнің сол Гүлмираға деген шын ниетім, әлі де творчестволық табыс тілеймін. Біздің елге жиі-жиі келіп тұруына тілектеспін. Осындай кең ауқымдағы дәстүрлі өнерді арқалап жүрген апайымызға біз шын жүректен алғысымызды айтқымыз келеді. Осындай кең ауқымда үлкен жақсы концерттер бола берсін.